Ассаламу алейкум, ардақты ағайын бүгін қазақ халқы тағы да қазаға оралып өзінің белгілі де ұл тұлғасы діни ұстазынан айырылды 2000-2005 жылдары қазақстан республикасының діни басқармасының басшысы болған орта азия муфтилар кеңесінің төрағасы болған әбдісаптар дербісәлі қайтыс болды әбісары әбдісатар ағамыздың елгестеген еңбегі еренет ең бірінші қазақтан шыққан арабист профессор арабист ғалым ең бірінші осы тәуелсіз қазақстан республикасында шығыс тілдері және шығыстану ғылымының дамуына үлесін қосып ең бірінші шығыс тілі мен шығыстану арабистика кафедраларын ашқан үлкен ұстаз еді сонымен қарамастан ұстаздықты ғана тастамай өзімен бірге діни ілімнің де дамуына үлкен үлес қосқан ед ағамыздың жатқан жері жайлы болсын топырағы торқа болсын сол кісінің аңсаған тәуелсіздігі мен діни татуластық осы елімізде ары қарай сақталына беруге еңбек етейік осы дербісәлі ағамыздың артынан ерген ұстаздары сол кісінің ұстанған үлкен моралды ә, приоритеттері мен үлкен моралды мақсаттарын ары қарай жалғастырсын қазақ елі болған кезде қазақстан республикасы тұрған кезде дербісәлі ағамыздың есімі тарихта мәңгі қалады деген ойдамын қаза қайырлы болсын ағайын